Қазақстанда психологиялық ауытқуға ұшыраған адамдардың құқығы қорғалады ма? Олар қоғамда өздерін тең санайды ма? Алматыдағы психоанализ орталығында бұл сұраққа ақыл-есі кем азаматтардың өздері жауап берді. Мектептің кезінде сыныптас балалар мені мазақ етіп, тіпті ерлерге арналған әжетханаға да сүйреді. Аты жөнім ешқандай құсқа қатыссыз болса да не екені белгісіз, мені тауық деп әжуетті. Қазір 7 жылдан бері өзім оқыған мектепте жұмыс істеймін. Жақында сыныптастарымды көріп қалдым. Бізді кешір бала болдық дегенде, оларды кәдімгідей кешіріп жібердім. Мен орта мектепте оқыдым. Сыныптастарым мен мұғалімдерім сабақтың кезінде сіңірім тартылып, тырысқағым басталса, оған қалыпты жағдай сияқты қарайтын. Су шашып, саспай көмек беретін. Есейген соң жұмысқа тұру жағына ата-анам қорқақтап сенімсіздік білдіреді. Психологтардың айтуынша, нерв жүйесінде ауытқуы бар азаматтарға ең алдымен қолдау білдіруге тиіс олардың ата-аналары. Көбінде үміттерін үзіп, балаларын психикалық ауруханаларға әкеліп тастайды дейді. Алайда 35 жастағы баласының дертімен күресіп жүрген Нұрзада Мұсаева ұлынан үлкен үміт күтетінін айтады. Я поддерживаю. Мен өзім сияқты баласы науқас аналарды қолдағым келеді. Ешқашан үміт үзбеңіздер. Әрине, қоғам біздің балаларымызға оң көзқараста болса екен. Атақты Нобель сыйлығының иегері америкалық математик Джон Нэш классикалық шизофрениямен ауырған. Оның көрген қиындықтары «Игры разума» фильмінде анық көрсетілген. Джон Нэш әлемдік жеңіске қол жеткізіп тұрып, осы биікке көтерілуіне отбасымен айналасындағылардың көмегі зор екенін айтады. Ал елдегі психологиялық кемтарлығы бар азаматтарды бейінде орталығының мамандары тәрбиеленушілерінің жұмысқа орналасуы қиын дейді. Бізде мүгедектердің құқығын қорғайтын заң бар, бірақ іс жүзінде жұмыс істемейді. Жоғары білімді біздің бір қызымызды жұмыс берушілер телефон арқылы шақырады да, көрген кезде сөйлеспей қайтарып жібереді. Ал науқас азаматтармен психологиялық жұмыстан кейін жақсы нәтиже алған психологтар өз тәжірибелеріне сенеді, бастамадан оң нәтиже күтеді. Балалар ми параличімен ауыратын жігітпен жұмыс істедім. Нәтижесіне өзім таң қалдым. Сол жігіт дипломдық жұмысын қорғаған кезде қадағалау комиссиясының төрағасы мақтап, аздаған қобалжу ғана болды деп сөйледі. Басында ол бізге келген кезінде аузынан тоқтамай сілекей ағып, кекештеніп сөйлегенде анасынан басқа оны ешкім түсінбейтін еді. Просто вот своё волнение как бы сдержать. Психологтар егер атқарушы билік батыс тәжірибесіне сүйеніп, психикалық ауытқушылыққа ұшыраған адамдарға деген көзқарасын өзгертіп қолдау білдірсе, олардың арасынан да Нобель сыйлығының иегерлері шығады деген үмітте.